АҚШ президенттігіне кандидат Джо Байден президент сайлауына қатыспайтындығын мәлімдеді. Демократиялық партия атынан үміткер болған Байденнің басты қарсыласы бұрынғы президент Дональд Трамп еді. Байден президенттік жарыстан шығып қалған естіген бойда Трамп социал желісінде ол сайлауға түсуге әу бастан лайық емес еді. Джо Байден АҚШ-тың ең нашар президенті ретінде тарихта қалатынын жеткізді. Талас тартысқа толы Америкадағы президент сайлауы қалай жалғаспақ? Демократтар енді кімді кандидат ретінде бекітеді? Диана Тұрлыбектің бейнематериалында. Күнігіше президент сайлауынан шығамын деген Джо Байден демократтар атынан президенттікке кандидат ретінде өзінің вице-президенті Камала Харрис ұсынды. Оның айтуынша ол дәл осы қызметке әбден лайық. 59 жастағы Харрис елдегі халық саны көп штаттардың бірінде 6 жыл бойы бас прокурор болып, иммиграция, сайлау құқығы мәселелерімен айналысқан. Егер демократиялық партия Камаланы кандидат деп таңдаса, онда ол ірі партия атынан сайлауға түсетін алғашқы қара нәсілді әйел болмақ. Ал оған дейін Ақ үй басшысы президенттік мерзім аяқталғанша өз міндетін жалғастыра бермек. Мен үшін сіздердің президентіңіз болып қызмет ету ең ұлы абырой болды. Қайта сайлауға түспек болдым, бірақ партиям мен елімнің мүддесі үшін жарыс жолынан шыққаным және мерзімім біткенше президент ретіндегі міндетімді орындауға күш жұмсағаным дұрыс деп шештім. Байденнің бұл жаңалығы басты қарсыласы Трампқа одан сайын сенімділік бере түскендей. Ол президенттікке кандидат ретінде Камала Харрис түссе, оны жеңу оңай болады дейді. Ал қазақстандық саясаттанушы Нұрболат Нышанбаев Америка билігіне кім келсе де Қазақстанға тікелей әсер етпейді дейді. Керісінше Ресей мен Украина арасындағы қақтығысқа өзгерістер алып келеді. Америкадағы жыл сайын болатын президент сайлаудың халықаралық саясатта тікелей ықпалы бар. Мысалы үшін Трамптың жеңіске жетуі мына Украинадағы әскери қақтығысқа байланысты және біздегі бір жол бір белдеу сауда жолына байланысты Қытайға байланысты жалпы американың ұстанымдарын қайта қарауға алып келуі мүмкін. Алайда Қазақстанға тікелей қандай әсер етеді дейтін болсақ, демократтар жеңісін республикалық жеңісін Қазақстанға тікелей бір біздің байланысымызды өзгертетін деп болады. Айта кетейік, бұған дейін Байден республикалық партия атынан президенттікке кандидат Дональд Трамппен бірге дебатқа қатысып жеңілген еді. Осыдан соң оның рейтингі төмендей бастады. Енді демократиялық партия атынан сайлауға түсетін кандидат алдағы съезде белгілі болмақ. Диана Тұрлыбек, Информбюро, Алматы.